әр күніңізді шүкіршілікпен рахмет айтудан бастаңыз. Ал мен болсам дәл осы тұста біздің экранның ар жағында бізбен бірге отырған көрерменге рахмет айтудан бастаған жөн көрдім. Қайырлы таң, эфирде әдеттегідей жүрек жалғайық аспаздық шоуы және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Міндетті түрде біздің қонақпен танысып алайық. Бағдарламамыздың кезекті қонағы Ұлжан Айнақұлова. Ұлжан ханым дәмді тағам әзірлеудің жолдарын беске білет. Әншінің сүйікті тағамы палау. Ал дәл қазір ас үйімізде қолына қандай қоспалар түсіп, қандай тағам әзірлеп берер екен? Ұлжан апай, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз жақсы ғой? Тамаша. Ең бастысы осы. Біздің бағдарламада көңіл күй өте жақсы болу керек. Енді Ұлжан апай, бірден бағдарламаның ережесімен таныстырып өтейін. Көз алдыңызда үш шана ыдыс. Әрқайсысынан қазір бір-бір қағаздан таңдап аласыз. Және де сол қағазда жазылған қоспалардан, осы жерде азық-түліктерден біз тағам әзірлейтін боламыз. Өте тамаша. Енді сіз келдік. Аха. Бірінші ыдыстан бастай берсеңіз болады. Дауыстап тұрып оқыңыз, қолыңызға не түсті? Қолыма қатпарлы қамыр дейді. Жақсы. Әрмен қарай көрейік. Екіншісінен не шығады екен? Бісміллә. Ірімшік жұмыртқа. Жақсы. Әрмен қарай үшіншісін көрейік. Оп, бісміллә. Әдігейлік ірімшік дейді. Мінекей, қандай тамаша. Енді біздің Ұлжан апайдың қолына түскен қоспалардың барлығын алдына ұстай. Енді Ұлжан апайға бұл қоспалардан тағам әзірлеу еш қиындыққа соқпайды сияқты. Бірақ кім білет? Бірге көрейік. Кім білет? Енді Ұлжан апай, қоспалардың барлығы дәл көз алдыңызға тұрып, не істейміз? Енді әрине, қоспаны біз неге саламыз? Ол керемет әдемі жайылған мына қамырға салуымыз керек. Иә? Сол қамырдан бастайық. Қамырдан бастаймыз. Ал маған не табыстайсыз? Сіз енді мына ірімшікті үккіштен өткізіңіз. Арнайы ыдысқа салу керек, ә? Арнайы ыдысқа салу керек. Екеуінде өткіземіз. Иә, иә. Жарайды, Ұлжан апай. Енді ар жағыңызда ұн тұр. Мен сізге оқтауды бере салайын. Табыстадым өзіңізге. Міне киіңіз. Ал мен мыналардың барлығын арнайы ыдысқа үккіштен өткізейін. Енді Ұлжан апай. Анасыз, әжесіз. Иә. Қалай енді әже болған білмеймін. Барлығы айтып жатады ғой. Немере баладан да тәтті деп жатады, ә? Әрине. Енді жайған әжеміз, модный әже дейміз ғой. Модный әженің пікірін білейікші, қалай екен ол, қандай әсері болады екен? Енді ол қазақ емес тек бүткіл ұлтта осы немереге деген сүйіспеншілік, мейірім ол өте жоғары деп ойлаймын. Сол сияқты мен сол елден, сол халықтан қалыспаған қыздардың бірі болғандықтан мен үшін де ол немереден ыстық дүние. Немере ол өзі бір үлкен әлем ғой. Иә. Үлкен әлем. Сондықтан немерем мені 2 жас 7 айдан асты. Басында күлгеніне, жүргеніне, еңбектегеніне мәз болса, қазір енді міне тілі шығып, әрбір сөйлеген тіліне, сөйлеген сөзіне сөйтіп қызығып жатқан жайым бар. Енді өзіңіздің шығармашылығыңыз осы немере келгелі бер жаңа шабытпен, жаңа қарқынмен бір өзгерістер болып жатыр ма? Енді өкінішке орай, мына бүткіл өнерді де, басқа уақытты да көбісін осы немереме сарп еткеннен кейін енді кішкене есімді жинайын деп жатырмын. Шығармашылыққа енді кірісіп жатырсыз? Енді кірісіп жатырмын. Енді сіздер нағыз көненің көзін көрген әншісіздер ғой. Қазіргі эстрадамен осыдан 15-20 бұрынғы жылғы эстраданың айырмашылығы қандай қазіргі таңда? Енді әр заманның әншісі де сазы да музыкасы да әртүрлі болады. Мына тілге, сөзге онша мән бермейтін. Мен өзім бірінші бастадым осы әннің ең бірінші сөзіне мән беруді. Иә. Ал енді ән мен жаңағы сөзі бірдей жақсы ұштасып жатса, ол құба-құп керемет дүние болады ғой. Сондықтан сол кезде біздің союз кезінде енді эстрада да жүрген ағаларымыз, апайларымыз сөзіне көп мән бермейтін. Қалғанын айтса да жаңағы бір шумақтан келесі шумақтың мағынасы екеуі бір-біріне үйлеспей жататын. Екеуі екі шумақ, екі әлем болатын. Неге олай еді ол кезде? Енді ол кезде
мына улы халкыбыз орыстардын жаулаган убактында билесиң ғой, ушунча сөзге мән бермейтин. Энди энди гана мына сөзүнө де, сазына да мән берип келе жатканы. Сиздердин кезиңизде осы продюсер деген бар ма эмес? Жок, продюсер деген жок болатын. Биздин кезимизде филармония, мисалга биздин Сүйүнбай атындагы облыстык филармонияда өтө түркүрөп турган кези, энди Өзбек Али Жанбеков агабыздын өзү курган филармония эди ғой, Сүйүнбай атындагы Туякаев Кабиден агабыз болгон керемет. Сондагы өткөл осы Казахстан боюнча осы Алматыдагы бүткүл шараларды биздин филармония биригип өткүзбесе, онда сәні болмайды. Енді, Олжан апай, біз кішкене асымызға оралуға кеңес бергім келіп отыр. Не істейміз? Мен мына жерде енді ірімшіктердің барлығын күштен өткіздім де, жаңағындай домалақтап, домалақтап дайындап қойдым енді. Қазір, мына нанды жаяйық, кішкене жұқартайық дегенім ғой. Баяғыда шешеміз нан жайған кезде оқтаула, оқтаула дейтін. Сонда мына бәрі біргелік болу үшін қамырдың мына шет-шетін бүйтіп оқтаулап. Тамаша, енді әдемілік. Енді қызыңызды білеміз, Әсем, иә? Осы біз жасай береміз, мен сұрақтарым қоя береміз, маған сағатыма бермей қойыңыз. Қызыңызды әнші екен жақсы білеміз. Иә. Қанша жасынан жалпы өнерге баулыдыңыз, жалпы үй тұрмысына қалай баулыдыңыз, осы жайында айта кетіңізші. Кішкентай кезімде ішімде жатты ғой. Ішімде жатқан кезде мен гәккуді айтып, не эфирге шыққанмын. Охо. Шындығы керек. Міне ол бала қайда барады ән айтпай. Сонымен гәккулетіп дүниеге келдік, содан кейін содан бері әлі осы уақытқа дейін гәккулетіп жүр ғой. Тамаша. Ал үй тұрмысына қанша жасынан баулыдыңыз? Қанша үй тұрмысына бейім негізі? Үй тұрмысына енді мен өкінішке орай біздің кезімізде, біздің кезімізде жаңағы интернатқа апарып бердік баланы. Марқұм Мадина Ералиевада біздің ұжымда істеді ғой. Сол Мадина Ералиева құрбымыздың да баласы бәрі осы мектеп интернатында. Бірге болды, иә? Біз сол гастрольде жүрдік, командировкада жүрдік. Содан кейін мына 8-ші, 9-ші сыныптан бастап үйрене бастады. Үйде сіз көбінесе жасайсыз ба, әлде Әсем бе? 50-де 50. 50-де 50. 50-де 50. Жақсы. Енді сен 4 бұрышты қылдың, мен 3 бұрышты қылдым. Жақсы. Ерекше болады. Екі түрлі жасайық, иә? Сөзіңіз аузыңызда, Ұлжан апай, бұны біз пешке салатын боламыз ғой? Әрине, міндетті түрде. Ұдыс сала қояйын пештен. Енді мына жерде тағы да бір ауыз айта кетейік. Сарыуыздың жағатын уақыты келді, иә? Иә, сарыуыз жұмыртқаның сарыуызын қазір араластырып. Мен мына ішінен ала қояйын сарыуызын қазір. Оха, мінекей. Қазір бір араластырып алайық. Тамаша. Енді жоспарға қарай оралғым келіп отыр. Барда бұйыртса гастроль тұрған сияқты. Әрмен қарай елді жерді аралап, одан кейін үлкен кешті мынау бас қалаларымызда беру, ол да бар шығар жоспарда. Айта өтіңізші, тағы да қандай жаңалықтар болайын деп тұр? Әуелі бұл шіркінді бастау қиын дейді ғой. Одан кейін кез келген нәрсені бастау қиын. Одан кейін оны тастау қиын деген сияқты. Ауып сал деп бастасақ, мен өзі солаймын. Бір нәрсені бастамаймын, бір бірсі бастасам сосын қоюым қиын болады. Иә. Сол бірінші бастап алайын деп отырмын. Ол жоспардың бәрін міндетті түрде айту ол міндетті емес шығар деп ойлаймын. Ал енді оны уақыт көрсетеді. Енді халық білгісі келеді дегендей. Иә. Енді Алла бұйырса, енді оны несіне қарай, ыңғайына қарай көреміз. Қанша дүние жасаймыз. Бірінші бастап алайын. Мына немере бағамыз деп кішкене әже болып қалдық та. Қол шығып қалды дейсіз ғой. Иә. Жақсы. Тамаша. Енді мына жұмыртқаны жағып жатырмын. Осының үстіне жаңағы күнжітті себейік. Тамаша. Мінекей, қадірменді көрермен, біздің асымыз дайын болып қалған сияқты. Дәл осы тұста арнамызға жаңадан ғана қосылған көрерменге Ұлжан апай тағамның жасалу жолымен тағы да бір ауыз таныстырып өтсін. Алдымен әдігейлік ірімшікті және қатты ірімшікті күштен өткіземіз. Шар сияқты дөңгелек пішінді етіп жасаймыз. Ал қамырды жайып, 4 бөлікке бөліп, 4 бұрыш пішінді етіп кесеміз. Әр қайсына ірімшікті салманы салып, шетін бүркейміз. Бетін жұмыртқаның сарысымен жағып, күнжіт себеміз. Астарыңыз дәмді болсын. Енді Ұлжан апай, асымыз дайын болды. Осы тұста астан дәм татпас бұрын, әдеттегідей бағдарламамыздың өзінің бірі керемет дәстүрі бар. Келген қонақтан қонақ кәде сұрау деген. Сізден де бір қонақ кәде сұрайықшы. Жарайды енді.
Мен енді халыққа мені танытқан халыған ғой, сол халығаннан бір екі ауызын айтып берейін. Көп болды ғой сіздерден алыстадым, көп болды ғой сіздермен табыспадым ой дүние-ай. Қалғаным ұра бұл өнер бабамыздан, сондықтан да басқадан қалыспадым ой дүние-ай. Аулым Жамбыл бойында, Алатаудың қойнында, шырқап әнге салайын хит-тивидің төрінде. Шырқап әнге салайын Нұржан балам алдында. Шеркін, қандай тамаша, Алжан апай. Көп-көп рахметімізді айтамыз, расменде. Таң сәріде барлығымыздың көңілімізді көтеріп, осындай әсем ән арнап жатқаныңызға үлкен алғысымызды білдіре отырып, тек қана жақсылық тілейміз. Ендеше Алжан апай, екеуміз бірге әзірлеген дәл осындай керемет тағамның дәмін татып, бірге жүрек жалғайық. Әрине.